Внимание, представление соперников. Синий угол октагона. Бойцу 29 лет, рост его 167 сантиметров. Официальный вес 56,6 килограмма. Его профрекорд 6 побед при 6 поражениях. Он мастер спорта по вольной борьбе. Мастер спорта по боевому самбо. Мастер спорта по рукопашному бою. Из Узбекистана. Встречайте, вот он! Шахзод Чуракула! Кызылбурыштан, онын харсасы. Красный угол его соперник. Бойцу 29 лет. Рост его 170 сантиметров. Официальный вес 58,5 килограмма. Спортсмен выйдет на этот бой с желтой карточкой. Его профрекорд 5 побед при 2 поражениях. Он мастер спорта по ММА. Мастер спорта по джиу-джитсу. Мастер спорта по панкратиону. Он представляет бойцовский клуб «Тамерлан», город Алматы. Из Казахстана Харсал Наздар. Актори Батырбек. Спортшыларга сәттілік тілейміз. Жекпе-жек формуласы 5 минуттық 3 раунд. Рефери в октагоне Тилек Папанов, Кыргызстан. Бойцы на середину. Поприветствовали вы, профессионалы, правила знаете. Экипировку не трогаем, сетку не трогаем. Мои команды выполняются быстро и четко. По углам защищайтесь. Внимание! Первый раунд! Thank you.
Рефери в октагоне Телег Бапанов остановил это противостояние на 47-й секунде первого раунда. Болевым приемом Книпар победу одержал боец из красного угла Акторий Батырбек, Казахстан. Ассаламу алейкум, поздравляем с победой, Акторий, а ты в прямом эфире, я подержу микрофон. Бисмилла рахмана рахим. Ассаламу алейкум, казах елі, Алматы, Ютубтан, Казспорттан көріп атқан ағайын бауырлар, сіздерге көп-көп рахмет. Я өкінішке орай, стойкада, мен білмейм, жолым болмай қойдыма, стойкада бір. Негізі стойкаға дайындалғамыз үйткені. Жаңа ғырымнан өзімді көрсеттім келет, себебі бірінші кезекті айта кетейін. Роял, я тебя жду. Мен Роялды реваншқа шақырам, Нуридин ағай, қабылдасаңыз, үйткені маған сол қаражен қайтару керек. Мен временный поиска шыққым келет Роялмен. Нуридин ағай, естіп отсаңыз, қабылдарсыз. Және де, Аллаға шүкір біріншіден, екіншіден, әке-шешеме көп-көп рахмет. Және де, Халил тренеріме Таха, міне қасымда жүрген Елдар бауырыма көп-көп рахмет, Алла разы болсын барлықтарыңызға. И және де бұл жеңісті қатты күттім, айта кетейін ішімдегіні. Көбісі негізі мен ойлайды ғой, блогер, тиктокер, анау-мынау, онда емес. Аллаға шүкір 2017-ден бері келе жатырмын, өзіміздің спортсмен бауырларымыз біледі. Алматы, Қазақстан, барлық жерде жүргем. И және де айта кетейін, қазақ бауырлар, бөлінгенді бөрі жейді деген бір сөз бар ғой. Жігітті намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді, менде намысым бар. Өзіміздің бір бауырымызға сәлемдеме жолда жүрейін. Арман Ашимов бауырым, мен саған айтарым, айтып жатсың ғой енді. Шыны керек, барлығы көріп жатыр. Я, Ақтөрема, Ақтөрені шапалақпен ұрып құлатам. Менің де әке-шешем бар, менің де ағайын бауырларым бар. Жарайды, мені бағаламайтын шығарсың, бірақ шапалақпен сен ұра алмайсың бауырым, олай болмайды. Әр қазағым, жалғызым, қазақ елі бір-бірімізді қолдамағанда бізді кім қолдайды? Осындай нәрсені қояйық. Тиктокер деп, блогер деп атқан қазір спортсменнің бәрі тиктокер, бәрі блогер. Конкретно менің жолымнан келатсыңдар барлықтарың. Кім не істейді? Главное, еркектік намыстарыңды бермесеңдер болды. Аллаға шүкір, мен еркектік намысым жүрегімде. Және де қазақ елі, ассалаумағалейкум, алейкум, жеңіс құтты болсын. Көп рахмет, Акторий Батырбек. Так, у нас есть еще одно слово. Ты говорил про реванш. Ассаламу алейкум. Актер, поздравляю. Это хороший боец. Но не думай, что Реал бежает. Реал готов, я тебе слово даю. Август, реванш будет. Но ты сказал, по стойке будет выступать. Он очень сильнее, чем ты в стойке. Хороший бороться нужно тебе. Удачи. Ну что ж, ждем предстоящего противостояния.